Кешәрі қадірлі көрермен, ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат. Студияда Ләйлә Дулатқызы, Сурд аудармада әріптесім Шырын Жанғабыл. Алдымен аңдатпа. Ортақ әліпби, ортақ банк, ортақ ту. Түркі мемлекеттері Түрктайм атты 10 жылдық даму жоспарын айқындады. 8 мәселеге басымдық береміз. Саммит соңында Түрк президенті қазақ басшысына құрмет көрсетіп, көлік сыйлады. Ақтауда адам өміріне аса қауіпті қандалаға қарсы препараттар базарларда ашықтан ашық сатылып жатыр. Акимат қайда қарап отыр? Сіз қайда отыр? Солардың неге тыйым салдырғызбайды? Мамандар бұған шектеу қою үшін заң қажет дейді. Бұл туралы мен Аягөз Оралбайқызы тарқатып айтамын. 250 миллион әлемде бір жылда осынша бала буллингке ұшырайды. Мектептегі зорлық-зомбылық пен Финляндия қалай күресіп жатыр? Осы елдің білікті маманымен сұхбаттасамыз. Елдегі ең ірі кеме зауытын жабу кімге тиімді? Жергілікті билік аумақты 3 айда босатуды талап етті. 23 елдің 100-ге тарта мәнерлеп сырғанаушысы Астанада Денис Тенді еске алуға арналған халықаралық турнир өтіп жатыр. Түркі дәуірі келді. Бүгін Астанада Түрктайм деген ұран мен Түркі мемлекеттері ұйымының 10-шы саммиті өтті. Мерейтойлық жиынға ұйымға мүше Түркия, Әзербайжан, Өзбекстан, Қырғызстан президенттері жиналды. Бауырлас елдер басшыларының бас қосуында сауда-экономикалық және мәдени байланыстарды арттыру жайы талқыланды. Әрі халықаралық ушыққан жағдай сөз болып, Қасым-Жомарт Тоқаев жауласқан тараптарды дипломатияға шақырды. Ақордада күн сайын қарбалас, апта басынан бері мәртебелі меймандарды қабылдады. Ал бүгін Түркі мемлекеттері ұйымының 10-шы саммиті. Астана төрінде өткен мерейтойлық жиынға ұйымға мүше Түркия, Әзербайжан, Қырғызстан, Өзбекстан президенттері тегіс жиналды. Қазір мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев саммитке келген әріптестерін жеке-жеке қарсы алып жатыр. Дәл қазір Түркия президенті Режеп Тайып Ердоғанмен қол алысты, жыл жүздескен бауырлас елдердің басшылары естелік суретке де түсті. Бестік бас қосқан соң жиын басталды. Биыл ұйымға Өзбекстан төрағалық еткен еді. Енді тізгін бізге өтті. Қазақстан Түркі мемлекеттері ұйымын одан әрі дамытуға мүдделі. Түркі ықпалдастығын тереңдету ортақ мұрат. Біз Түркі әлемі атты жаңа брендті дәріптеуіміз керек. Сонда ғана Түркі халықтарының ынтымағы барынша нығайып, әлеуетті арта түседі. Ұйымды нығайтып, әлеуетін арттыру үшін президент алдағы 10 жылдың басымдықтарын айқындап берді. Мәселен, биылғы саммиттің Түрктайм, яғни Түркі дәуірі деген ұранмен өтуі бекер емес. Президент осы сөздің әр әрпінен басталатын 8 бағытты көрсетті. Ол салт-дәстүр, біріздендіру, реформалар, ғылым, сенім, инвестиция, медиация мен энергия. Бірінші басымдық салт-дәстүр, traditions. Шын мәнінде Түркі бірлігін дәріптеудің маңызы өте зор. Біздің тарихымыз, мәдениетіміз, тіліміз және діліміз ортақ. Осыған байланысты Түркі мемлекеттері ұйымының оның құрылымдарының тулларын және эмблемаларын бір үлгіге келтірген жөн. Бүгін өздеріңізге ұсынылған эскиздерді бірге қарап, ортақ шешім қабылдаймыз. Бұл тарихи сәт болмақ. Сондай Қасым-Жомарт Тоқаев әлемнің үздік университеттері филиалдарын Түркі елдерінде ашып, білім мен ғылымды дамыту, мемлекеттік стандарттарды біріздендіріп, ауқымды реформалардың көмегімен өзара инвестиция көлемін арттыруға жеттеді. Қазір ұйымның жалпы ішкі өнімі 1,5 триллион доллар, ал тауар айналымы 22 миллиард доллардан асты. Президент ұсынысы көрсеткішті 1,5 есе арттыруға мүмкіндік бермек. Әрі Қасым-Жомарт Тоқаев әлемдік жағдай ушығып, өзгелері бір-біріне оқ жаудырып жатқанда Түркі мемлекеттерінің жұдырықтай болуы маңызды деді. Бұл ортақ қауіпсіздігіміздің сенімді кепілі. Қару-жарақ және есірткі саудасына, терроризм мен экстремизмге, көші-қонға қатысты сын-қатерлер көбейді. Мұндай қауіптердің алдын алу үшін қауіпсіздік саласындағы ынтымақтастықты нығайтуымыз керек. Осы орайда мен келесі жылы Астанада мемлекеттеріміздің қауіпсіздік кеңесі хатшыларының 3-ші отырысын өткізуді ұсынамын. Я қазір әлемдік ахуал күрделі. Ресей мен Украина, Израиль мен Палестина арасында қақтығыстан мыңдаған адам қырылып жатыр. Жазықсыз құрбан болғандары қаншама. Осы орайда мемлекет басшысы Қазақстан палестиналықтарға 1 миллион доллар гуманитарлық көмек беретінін айтып, жауласқан тараптарды тағы да
татулыққа шақырды. Ондаған жыл бойы шешімін таппаған өзекті мәселелерді зорлық-зомбылық көрсету және лаңкестік әдістер арқылы шешу мүлдем дұрыс емес. Қазақстан мұндай тәсілдерді қатаң айыптайды. Ахуал шығып кетсе, оның салдары тіпті ауыр болуы мүмкін. Бұл ретте кез келген жанжалды бейбіт келіссөз және дипломатиялық диалог арқылы ғана шешуге шақырамыз. Мемлекет басшысының ұсыныстарын түбір түркелдерінің президенттері де қолдайтынын айтты. Мәселен, шахтадағы кеншілердің қазасына қайғыра көңіл айтқан Режеп Тайып Ердоған ағайындардың бірлігін жоғары бағалайды, тіпті қарым-қатынасымызды арттыру үшін ортақ әліпбиге көшу жайлы айтып қалды. Түрк дүниесінің бірлік Біз тіліміз, мәдениетіміз бен тарихымызға негізделген адами қарым-қатынасымызды арттыру үшін жоғары білім беру саласындағы ынтымақтастықты нығайтуға күш салып жатырмыз. Әрине, бірлігімізді нығайту үшін тілдің маңызы зор. Бірыңғай әліпбиде маңызды құрамдас бөлік және бұл жерде президенттердің қолдауы маңызды. Тағы бір жаңалық. Ендігі жылдан бастап түркі ұйымына ортақ инвестициялық қор жұмысын бастайды. Оған әр ел 100 миллион доллардан салып отырмақ. Ал жиналған қаржыға бауырлас елдер бір-бірін қолдап экономикалық жобаларды бірлесіп іске асырмақ. Осы орайда өзбек тарапының ұсынысы бар. Қадими түрк дәулетлері елдеріміз арасындағы өндірістік кооперативті дамытып, ірі инвестициялық жобаларды жүзеге асыру үшін түркі даму банкін құруымыз керек. Бұл қаржылық мекемені Ташкентте ашуға дайынбыз. Бұдан бөлек жиында табиғи ресурстарды үнемдеу жайы да талқыланды. Кейін саммит қорытындысы бойынша 12 маңызды құжатқа қол қойылды. Оның ішінде Астана актісі мен саммит декларациясы бар. Бұдан бөлек сөз басында биыл ұйымға Өзбекстан төраға болғанын айттық. Қасым Жомарт Тоқаев әріптесінің еңбегін бағалап, Шавкат Мирзиёевті түркі әлемінің ең жоғарғы орденімен марапаттады. Ал келесі 11-ші саммит алдағы жылы Қырғызстанда өтпек. Досжан Маратұлы, Аршын Ахмет, Президент Телерадио кешенінің көмегімен. Мемлекет басшысы Түркменстан халық маслахатының төрағасы Гурбангулы Бердімұхамедовпен кездесті. Тараптар өзара сауда-саттықта оң динамика бар екенін атап өтіп, түрлі саладағы жобалардың жүзеге асырылу барысын талқылады. Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаев Түркия президенті Режеп Тайып Ердоғанмен де кездесті. Мемлекеттер басшылары Қазақ-Түрік стратегиялық серіктестігінің қазіргі жағдайы мен даму перспективаларын талқылады. Қасым Жомарт Тоқаев Түркия президентінің Қазақстанға сапарының мәні зор екенін атап өтіп, бүгінгі кездесу екі елдің көпжақты қарым-қатынасын нығайтуға және түркі әлемін дамытуға тың серпін беретініне назар аударды. Қадірлі бауырым, ата жұртқа қош келдіңіз. Арада да тұрақты келесі сөздердің арқасында бүгінде көптеген келісімдеріміз жүзеге асырылуда. Былтыр екі жақты тауар айналымы 54%-ға өсіп, 6,3 миллиард доллар болды. Осы көрсеткішті 10 миллиард долларға жеткізуді көздеп отырмыз. Түркия еліміздің негізгі 4 сауда серіктестерінің бірі. Зирвемізде жасаған башарылы саммитті табысты өткізуіңізбен құттықтаймын. 2021 жылы Ыстанбұлда өткен саммитте біз өзгеріс процесін бастадық, әрі біздің ұйымға мықты институционалдық құрылым сипатын беру туралы шешім қабылдадық. Осы уақыт аралығында біз маңызды қадамдар жасадық. Ол әлі жалғасады. Ата жұрттан маған және менің делегацияма көрсеткен құрметіңіз үшін сізге ризашылығымды білдіремін. Мемлекет басшысы Түркі мемлекеттері ұйымының 10-ші саммитіне қатысқан Режеп Тайып Ердоғанға ілтипат білдіріп, елорда әуежайынан шығарып салды. Ал Режеп Тайып Ердоған өзара құрметтің белгісі ретінде Қасым Жомарт Тоқаевқа Түркияда шығарылған ток электромобилін сыйға тартты. Мемлекет басшысына жаңа электрокарды өзі таныстырды. Қасым Жомарт Тоқаев Режеп Тайып Ердоғанға алғыс айтып, әріптесін ток электромобилінің өндірісін табысты іске қосуымен құттықтады. Қымбат көрермен, студиямызда мейман бар. Таныстыра өтейін, саяси сарапшы Ерлан Ерікұлы Ахмеди бүгін бізде қонақта. Ерлан мырза, қош келдіңіз. Осы саммит аясында 12 құжатқа қол қойылды. Жалпы осындай саммиттің тарихи маңызы жайында айта өтсеңіз. Қазіргі таңда түркі мемлекеттерінің ұйымы әлемдік саяси аренада, шынымен де осы Еуропалық одақ болсын, араб мемлекеттерінің лигасы болсын, осындай іспеттес бір беделді ұйымға айналып жатыр. Сонымен қатар бүгін мемлекет басшысы Түркі әлемі деген брендті қалыптастыру туралы айтқан болатын. Жалпы осы брендтің аясында түркі мемлекеттері бітімгер мемлекеттер деген осындай бір бренд қалыптастыруға болады. Яғни мәселені қарумен емес, үстелдің басында қаламен шешу. Айталық, таяу шығыс болсын, шығыс Еуропадағы жағдай болсын. Яғни осындай жағдайда түркі мемлекеттері
медиация жағынан қалай көмек бере алады, қандай алаң ұсына алады. Сондықтан да осындай жан-жақты бағыттарда дамыған шынымен де түркі мемлекеттерінің ұйымы болашақта шынымен де ауқымды, ауқатты, айбарлы осындай ұйым болады деген сенім бар. Я өзіңіз айтқандай, қазір әлемде геосаяси жағдай ушығып тұр. Осы орайда бауырлас елдердің бірігуі аса маңызды. Қазақстан үшін бұл ұйымның рөлі жайында айта өтсеңіз. Жалпы геосаяси жағдайға байланысты бүгінгі түркі мемлекеттерінің барлық басшылары атап өтті, өзіндік нақты позициясын білдірді. Жалпы ортақ позициясы шығыс, таяу шығыс мәселесі бойынша соғыс тоқтау керек. Яғни бітімге келу керек. Ал нақты Қазақстан тарапына келетін болсақ, мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев Қазақстанның атынан 1 миллион доллар гуманитарлық көмек палестиналықтарға береді деген айтқан болатын. Яғни осы екі жағынан қарасақ, осы жағдай түркі мемлекеттер ұйымының қалай өзінің саяси аренадағы рөлі қандай, жалпы осы процестерге қалай әсер ете алады деген осындай нақты қадамдар арқылы көрсете алады. Ерлан Мырза, көп рахмет, уақыт бөліп біздің хабарымызға келгеніңіз үшін алғыс айтамыз. Рахмет. Қайрат Боранбаевтың кеңселері мен сауда орталығы коммуналдық меншікке өтті. Жақындағана түрмеден босатылған Қайрат Боранбаевтың Алматыдағы 3 нысаны қаланың меншігіне қайтарылды. Мұны қала әкімдігі хабарлады. Қайтарылған фитнес-клуб, кеңселер мен бір сауда орталығы сыйға тарту шарттарына сәйкес жасалған. Осылайша Алматы қаласының коммуналдық меншігіне F-Link, Grand Hall Unity және Almtrade серіктестерінің жарғылық капиталындағы 100% қатысу үлесі қабылданды. Түркістан облысында 2 аптадан бері сұйытылған газ тапшы. Бекеттердің басым көпшілігінде жоқтың қасы. Бар болғанның өзінде талон талап етеді. Өзгелері шектеумен беріп жатыр. Салдарынан көлік жүргізушілері әбігерге түсіп, сағаттап кезек күтуге мәжбүр. Қазір облыс орталығындағы жанармай құю станцияларында 97 тонна газ қалған. 20 күндей болып қалды ғой. Газ жоқ. Onda da her gün deyince tamamız. 56 maçların altında duramız. 2 saat, 3 saat kütemiz. Kaçırdı gaz kuyulat, üstüp duramız. Kiydi 2 saat, 3 saat kayın duramız. O şirkti. Bu gazlı biz palimbe aşağı koydurup ağamız o. 200'ün dayı bas kod istedik misal. Bunda yol atmak için de ben koydurmaydım. Өңірде 317 газ құю бекеті бар, жауаптылар мәселе жуық арада шешіледі деп отыр. Яғни өңірдегі бекеттерге қосымша 73 тонна сұйық отын жеткізіледі. Күнделікті мәлімет біз жаңағы газ тарату станцияларынан алып жинақтап отырмыз. Қай жерде қандай жетіспеушілік бар, оны аудан қала әкімдіктерімен, одан кейін біздің облыстық кәсіпкерлік басқармасымен, оған қоса жаңағы бәсекелестікті қорғау департаментінің мамандарымен бірлесіп атқарып отырмыз осы жұмысты. Алматы облысында тұрғын үй жарылып, 2 адамды қатты күйік шалды. Олар жансақтау бөлімінде жатып, жуырда ғана ес жиған. Баспанасынан айырылған отбасы оқыс жағдайға елді мекенді газбен қамтитын жеке компанияны кінәлап отыр. Алайда компания тарапы мұнымен келіспейді. Неліктен? Мәселенің мән-жайын тілшіміз Нұрсұлтан Тілектес анықтады. Тарс ете түсті. Сон не болып қалды, не болып қалды деп жан-жаққа қарап еді, бірақ кішкене ол апа-апа сиырға қалған үй атылып кетті дейді. Оқыс жағдай қыркүйек айының 17-сі күні таңғы сағат 8-де болған. Сол күні енді бәрі процесте болған күні мен болған жоқпын. Ол күні мен қалаға кеткем, көршілеріміз таңертең звондап, үйлеріңізді атып кетті, екі бауырыңызды неге скорыймен алып кетті деп звондағаннан кейін қаладан біз таксимен қызым екеуміз келдік. Жарылыстан үйдің екі бөлмесінің шатыры опырылып жерге түскен 62 және 58 жастағы екі азаматты қатты күйік шалып, Ұзынағаштағы аурухананың жансақтау бөлімінен бірақ шыққан. Бір ағам 50%, екіншісі 60%. Олардың енді көбінесе күйгені қолдары. Олар енді ештеңе істей алмайды. Қасықпен тамақ беретін жағдайға тура келді. Кішкене жазылғаннан кейін уже аяғынан терісін алып қолға салды. Қаңқасы ағаш пен қамыстан көтерілген үйдің қазіргі жағдайы міне. Осындай қабырғалар құлап, терезелер сынып, ішіндегі мебель мен техникаға зақым келген. Сараптама жүргізген жеке компания баспананы апатты деп танып, қалыпқа келтіру мүмкін емес деген қорытынды шығарған. Оқыс оқиғаға газ қысымының шамадан тыс жоғары болуы себеп болды дейді зардап шеккен отбасы. Оны көршілер де растап отыр. Бір кезде газ ашып келіп қалған деп гүрп етіп жіберді.
Napoli osu koyduğunda köşüp tasadım bärin. Gaz jağa almay turum деп edim. Kelin ağa jağa berip et. Lap et üstü janıp ketti bütün oşaqtın. Ala oldu kögüldür otu men qamtıp oturgan jeke kompaniya ökülderi gazdın qısımı ol günü talapqa say bolıp deydi. Apattın orın aluına turgundardın teknikalık erijelerde saqtamaganı sebep bolu mümkün ekenin aytat. Uyaqta bana yaşık bar şıgırpı degen gaz jiberetin. Sol yaşıktın qasında ol davleniye qatty bolatın bolsa qasında turgan üylər jarılıp ketetin edi. Şötçiktar isip bana şlangların bärin üzüp jiberetin edi. Bilmeyimiz onu. Pakak saraptama jasalmay, biz de eştenke aytamaymız. Bu küsülere dedi, может, bana gaz plitaların kosıp kaldırıp ketti ma. Jambal Ağutanda 29 ауылды gazben kamtamas setip oturgan kompaniya ökülderi munday okuyga alğaş ret tirkelip oturganın alğa tarttı. Al okuyga qatısta saraptama neticesi karaşa ayının soğuna qaray belgili bolat. Soğan karamastan jeke kompaniya 28 milyon tenge şığında ötep berdi. Nursultan Tilektes, Borjan Salmeke, Ulttuk Arna, Almaty oblısı. Алматыдағы жылу электр орталықтары толықтай көгілдір отынмен қамтылады. Бұл жайында Айя Мүтәлі экономика жаңалықтарында айтып береді. Айя, сөз өзіңізде. Рахмет, Ләйлә. Я, бұл шара кезең-кезеңмен атқарылады. Экономика айдарында толықтырақ айтып беремін. Алматыдағы жылу электр орталықтары толықтай газға көшіріледі. Энергетика министрі Алмас Адам Сатқалиев осылай деді. Нысандарды көгілдір отынға ауыстыру жұмыстары 2025 жылы басталып, 2026 жылы аяқталады. Десе де қазандықтарға табиғи газ қосылғаннан кейін жылу тарифі қымбаттауы мүмкін. Бұл көгілдір отынның бағасына байланысты деді министр. Алайда тарифтердің күрт өсуіне жол бермейміз деп отыр. Алматыдағы жылу электр станцияларын газға ауыстырғаннан кейін оларды көгілдір отынмен қамту мәселесі тұр. Ол үшін Алматы Байсерке Талғар магистралды газ құбырының жанынан екінші желі салу жоспарлануда. Алдымен аймақтағы жеке сектордағы жерлерді сатып алу қажет. Оған шамамен 11 миллиард 600 миллион теңге қажет болады. Оны үкімет резервінен бөлуді ойлап отырмыз. Қазақстан Қытайға қосымша 10 миллион тонна мұнай экспорттай алады. Мұны да энергетика министрі айтты. Оның сөзінше көрші елге жеткізілген қара алтын көлемі аз болған, небәрі 1 миллион тонна қазір қос тарап мұнайды бос құбырлар арқылы экспорттау мәселесін шешіп жатыр. Жақында Кеңқияқ Атырау және Кеңқияқ Құмкөл магистральды газ құбырының екі учаскесі кеңейтіліп, мұнай жіберуге мүмкіндік туады деді министр. Елімізде кәсіпорындардың жұмысшыларға қарызы 6 миллиард 200 миллион теңгеден асып кеткен. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі 914 кәсіпорын қызметкерлеріне осы күнге дейін жалақы төлемей келген екенін айтады. Еңбек ақысын даулап жүргендер бүгінде 24 мыңнан асады. Мұндай жұмыс берушілерге министрлік 169 миллион теңге көлемінде айыппұл салған. Нәтижесінде 21 қызметкердің құқығы қорғалып, олар 5 миллиард 300 миллион теңге көлемінде ақшасын қайтарып алған. Биыл ет бағасы 9%-ға қымбаттады. Әсіресе сыйыр мен жылқы етінің бағасы көтерілген. Өңірлер бойынша Ақмола облысында өнімнің айтарлықтай қымбаттағанын байқауға болады. Мұнда баға бірден 14%-ға өсті. Одан кейін Алматы облысы мен Астанада ет қымбат, ең арзаны Шымкентте, соған қарамастан елімізде өндірісте тұтыну көлемінде артып келеді. Биыл 57 мың тонна ет өндірілген. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 7,5%-ға көп. Ал жарты жылда әр адам орта есе пен 20 келі ет жейтіні анықталды. Ет тұтыну көлемі бойынша Атырау, Ақмола және Маңғыстау облыстары көш бастап тұр. Валюта бағамына тоқталайық. Теңге нығая түсті. Қор биржасында ақш валютасы тағы 3 теңгеге арзандаған. Бүгін 1 доллар 464 теңге 98 тиын, евро 494, рубль 4 теңге 99 тиыннан саудаланып жатыр. Бүгінге маңызды экономикалық жаңалықтар легі осы. Соңғы 10 айдың ішінде мемлекеттік бақылау 3000-нан аса заң бұзушылықты анықтап, 274 әкімшілік іс қозғалды. Жалпы салынған айыппұл құны 200 миллион теңгеден асады. Мәселен, 10 өңірде автохимияның техникалық регламенттері сақталмаған, сонымен қатар 22 аккредиттеу аттестаты алынып тасталды. Сондай-ақ өнім қауіпсіздігі туралы берілген 300-ден астам құжат жарамсыз деп танылды. Мысалға айта кетсек, Қарағанды облысы бойынша экология департаментінен ArcelorMittal мекемесінің қоршаған ортаны қорғау зертханасына арыз шағым түскен болатын. Тексеру нәтижесінде жалпы топырақтың сапасын және ауаның сапасын анықтауда
оларға тиесілі емес нормативтік құжат нормативтік құжаттардың пайдаланғаны анықталды. Сондықтан да осы зертханаға қатысты аттестатын қайтарылып алу шарасы қолданды. Қымбат көрермен, хабарымыз жалғасады, алда көретіндеріңіз. Ақтауда адам өміріне аса қауіпті қандалаға қарсы препараттар базарларда ашықтан ашық сатылып жатыр. Акимат қайда қарап отыр? Сіз қайда отыр? Солардың неге тыйым салдырғызбайды? Мамандар бұған шектеу қою үшін заң қажет дейді. Бұл туралы мен Аягөз Оралбайқызы тарқатып айтамын. 250 миллион әлемде бір жылда осынша бала буллингке ұшырайды. Мектептегі зорлық-зомбылықпен Финляндия қалай күресіп жатыр? Осы елдің білікті маманымен сұхбаттасамыз. Елдегі ең ірі кеме зауытын жабу кімге тиімді? Жергілікті билік аумақты 3 айда босатуды талап етті. Маңғыстауда қандаланың уы бей-берекет сатылып жатыр, салдарынан тұрғындар жапа шегуде. Мәселен, айналасы 5 жылда зиянкестің уынан 7 адам көз жұмды. Қайғылы оқиғалардың бәрінде де тұрғындар препараттарды базарлар мен сайттардан алған болып шықты. Мамандар еш кедергісіз ашық сатылып жатқан химиялық қоспалардың саудасына шектеу қоя алмаймыз деп отыр, өйткені ол үшін арнайы заң қажет. Айгөз Оралбайқызы зерттеп көрді. Базарда самсап тұрған препараттардың бағасы тарзан, әргетсе 3000 теңге, бірақ еш қайсының құжаты жоқ. Дүкеншілер препараттардың арнайы жеткізілетінін айтады. Без запаха адамға вообще зияны жоқ. Міне. Зиянкестерге қарсы о интернетте де толып тұр. Бағасы 2000 теңгеден басталады. Санаулы күнде жеткізіп береді. Ал жеке кәсіпкерлердің олауы одан әлде қайда қымбат. Екі бөлмелі үй қандала бар. Қаншаға олайсыз? У вас лицензия есть? Да, да, конечно. Жеке кәсіпкерлік стоп-плоп деп аталады. Сұрақысы сол, аймақта лицензиясы бар 26 мекеменің тізімінде жоқ. Дегенмен, қыруар қаржыға қызмет ұсынып отыр. Ал құзырлы орган қолданыстағы заңға сәйкес мұндай жеке кәсіпкерлердің жұмысын бақылай алмайды. Ешқандай бақылау жүргізе алмаймыз біз. Енді қайтадан лицензия беруінде мәселені шешу керек. Біз ол жерден де біз нақты мамандардың, мысалы, біз арнайы базаларын тексереміз, қандай дәрі-дәрмектер қолданатынын тексереміз. Нақты қадағалауда болады мысалы. Мәселе бағада. Тұрғындар арнайы рұқсаты бар мекемеге қыруар қаржы бергенше базардағы арзан препаратпен улағанды жөн санайды. Бұған дәлел облыста болған қайғылы оқиғалардың бәрінде препараттар ашық сауда көздерінен алынған. Екі рет жағдай болған, сонда бәрін базардан сатып алған. Соны мен түсінбеймін әлімгенен. Акиматта отырған, мында сөз бар. Неге соларды алып жағдайлар бар ғой, запрет жасауға. Неге соны запрет жасамайды? Базарға саттырмау керек, жан шығару керек. Бұл тұрғыда Денсаулық сақтау министрлігі дезинсекция және дератизация жұмыстарымен айналысатын мекемелерді лицензиялауды қайтадан қолға алмақ. Препараттарды қазіргі кезде егер тыйым салғанда бұл мәселені біздер басқа да мемлекеттік органдармен бірлесіп көтереміз. Әдейі бір заң керек болар. Жұмыс жасап жатырған мекемелерде бүгін лицензиялау жоқ. Бірақ түбі біз осы лицензияны енгіземіз деп жұмыс жасап жатырмыз. Заң күшіне еніп препараттардың саудасы қатаң қадағаланбаса, қайғылы оқиғалардың қайталанбасына кепіл жоқ. Таяуда ғана айналасы бір аптаның ішінде екі оқиға тіркеліп, 12 адам уланды. Бір отбасы екі бірдей баласынан айырылып қалды. Аягөз Оралбайқызы, Зілбай Нұрбай, Қазақстан ұлттық арнасы, Ақтау. Маңғыстауға іссапармен барған денсаулық сақтау министрі Ажар Ғиният Ақтау қаласының және Маңғыстау ауданының тұрғындарымен кездесті. Жиында тегін дәрі-дәрмектің уақытылы берілмеуі медицина мамандарының тапшылығына қатысты мәселелер көтерілді. Ведомство басшысы одан бөлек бірқатар аурухананың жұмысын көрді. Ал Қосбұлақ ауылында ауылдық денсаулық сақтауды жаңғырту ұлттық жобасы шеңберінде салынатын амбулаторияның жобасымен танысты. Елімізде бір жылда 3700 адам өз-өзіне қол салды. Солардың 20% құмар ойынның құрсауынан құтыла алмағандар. Ал ажырасқан отбасылардың 40%-ның осы кеселдің кесірінен шаңырағы шайқалды. Сондықтан үкімет лудоманияға қарсы күрес шараларын күшейтпек. Алдағы уақытта букмекерлік кеңселер мен онлайн казинолардың қызметін жарнамалауға түбегейлі тыйым салынады. Әмір 14 жасынан компьютерлік ойындарға әуес болған, ойын құмарлық бірте-бірте ғаламтор арқылы жеңіл ақша табуға итермеледі. Бір екі рет бәстік бақшалы болған соң, орасан табысқа кенелемін деген ой санасын улады. Уақыт өте жақындарына, достары мен таныстарына түрлі сылтау айтып, қарызға батты. Ақыры лудоманияға шалдыққанын мойындап, мамандардың көмегіне жүгінді.
Я понимал, что менен қарызын сұрап іздейтіндер көбейді. Күндердің күнінде бұл ісіме тоқтау болатындығын сездім. Бірақ бір жағынан тағы біраз ақша қолыма түссе, бәстігіп қомақты тұсқа ие боламын ғой деген ой үнемі тыныштық бермей тұрды. 10 миллион қойсам, 100 миллион ұтып, бар мәселе әп сәтте шешіледі деген ой жібермеді. Просто найти эту ставку, которую могу. Әмірдің қауіпті кеселді жеңуге әлі жетті. Бірақ бейресми деректерге сөйлесек, қазір 350 мың қазақстандық құмар ойындарына тәуелді. Бір жыл ішінде 3700 адам суицид жасаса, солардың 20% қауіпті кеселдің құрсауынан құтыла алмағандар. Игроман это ойын құмарлар қарызға ақша алу үшін адамдармен тез тіл табысады. Жақын ба, туыс па, дос па қарамайды. Ол бәстігіге қажет ақшаны қандай жолмен болса да алуға дайын тұрады. Бұл дертке ұшыраған адам алдау, алаяқтық жасау, тіпті ауыр қылмысқа дейін баруға дайын болады. Если в перспективе смотреть на нормативы. Қазір елімізде ақшалай ұтыс беретін ойын автоматтары бұрынғыдай әр жерде самсап тұрған жоқ, заңмен шектелген. Алайда амалын тапқандар ойынның онлайн нұсқасына көшті. Бір ғана Абай облысында бір жылда әлеуметтік желі арқылы ұтыс ұйымдастыру оқиғалары мыңдап саналады. Онлайн дейді ғой, интернетте, желілерде көбінесе жастар тіркеліп жатыр. Қаржы мониторинг агенттігінен құрылған кибернадзормен біз Абай облысы бойынша жалпы 1205 ойын чат, онлайн казино дейді ғой, соны тоқтаттық. Жаһанның алып мемлекеттерде құмар ойынның жетегінде. Ұлыбритания үкіметі жақында букмекерлік компаниялар үшін жаңа салық енгізбек. Нәтижесінде қазынаға түскен 100 миллион стерлинг фунт құмар ойынға құныққандарды емдеуге жұмсалады. Бұл қаржы ұлтты сауықтыруға, құмар ойынға тәуелділікті зерттеуге, оның алдын алуға бағытталады. Біз осылайша халықтың осал топтарын қорғаймыз. Ал біздегі букмекерлік кеңселердің 90% шетелде тіркелген. Олардың қыруар табысынан түсетін салықтың да қайда кетіп жатқаны беймәлім. Сондықтан үкімет өзге елдердің тәжірибесін қолданып, заңға өзгеріс енгізбек. В первую очередь это запрет рекламы. Бірінші кезекте бұл букмекерлік кеңселерді, лотереяларды және онлайн казиноларды жарнамалауға тыйым салу. Екінші, құмар ойындарына қатысуға рұқсат беретін жас деңгейін 25 жасқа дейін көтеру. Сондай-ақ борышкерлердің, алимент төлемегендердің және банктік несиелер бойынша мерзім өткен берешегі бар тұлғалардың бірыңғай реестрінде тұрғандардың ойындарға қатысуына тыйым салу қарастырылған. Находится в едином реестре должников. Екі жыл бұрын казино букмекерлік кеңселердің қаржылық айналымы 80 миллиард болатын болса, қазір 500 миллиард теңгеге жеткен. Одан түскен қыруар пайда кімнің қалтасын толтырып жатқаны белгісіз. Ержан Жақып, Серік Нұртаза, Қазақстан ұлттық арнасы, Абай облысы. ЮНЕСКО көрсеткен статистика бойынша жыл сайын әлемде 246 миллион бала буллингке ұшырайды. ЮНЕСКО-ға мүше мемлекеттер қарашаның бірінші бейсенбісін мектептегі кибербуллингке қарсы халықаралық күн деп жариялаған болатын. Бүгін Астанада да ауыл мектептерінің білімін арттыру мақсатында өтіп жатқан халықаралық ғылыми конференцияда осы тақырып кеңінен қозғалды. Екі күнді қамтыған халықаралық алаңда Кембридж университетінің ұстаздары, шетелдік мамандар мен сарапшылар түрлі тақырыпта пленарлық сессияға қатысып, ұстаздармен пікір алмасып, өз тәжірибелерімен бөлісті. Жыл сайын әлемде 246 миллион бала буллингке ұшырайды. Мектепте жасалатын буллингтің қалай алдын алуға болады? Бұл сауалды финляндиялық буллингпен күрес ұйымының өкілі Кристина Салмивалиге Skype арқылы қосылып сұрап көрейік. Кристина Салмивали Астанада өткен халықаралық ғылыми конференцияда мектептегі зорлық-зомбылық тақырыбы аясында дәріс өткізген болатын. Егер баладан буллинг белгілері байқалса, не істеу керек? Сұрап білейік. Hello, Christina. How to prevent bullying, which is held today at school? What is the importance? Christine? Менің ойымша бұл өзекті мәселе. Өзім 30 жылдан астам уақыт бойы осы тақырыпта ғылыми негіздемелер жасап, мектептегі буллингтің алдын алу жолдарын зерттеп келем. Шамамен 15 жыл бұрын біз кибер антибуллинг деп аталатын бағдарламаны жасадық. Бұл жоба дәл осы мәселені Финляндияда толық шешпесе де буллингке ұшыраған балалардың санын біршама азайтты. Балалар мектепке келгенге дейін қорқытудың алдын алу шаралары, түсіндірме жұмыстар жасау керек. Балабақшада қоршаған ортаға бейімделуін қадағалау, айналасындағылармен байланыс орнату, оларды құрметтеу, тыңдау сияқты маңызды аспектілер үйретілу маңызды. Ал бала бұл айтылғандардың ешбірін білмесе, онда үлкен ортаға түскенде психологиялық және физикалық қысым алуы әбден мүмкін. Okay, my second question is how to work with students who have seen bullying at school. What are the consequences? Okay, I can tell very briefly some things.
Мектепте мұғалімдер немесе психологтар әр баламен жұмыс жасағанда оның көңіл күйіне, іс-қимылына мән бергені жөн. Ал қандай да бір қорқыту белгілерін байқаса, байыпты түрде ғана бұл мәселені шешу керек. Ұрысу, тергеу сынды әрекеттер істі одан ары күрделі етуі мүмкін. Бұдан балалар күйзеліске түсіп, оқу үлгерімі нашарлап, тіпті болашағына да қауіп төнуі ғажап емес. Okay, Christine, thank you so much. Алғыс айтамыз, жалғастырайық. Еліміздегі ең көне кеме жөндеу зауыты жабылуы мүмкін. Павлодардағы кәсіпорынға жергілікті билік жағажайдағы аумақты 3 ай ішінде босатыңдар деп талап қойған. Жергілікті билік ол маңға заманауи мектеп салмақ. Болат Аманбаевтың бейнематериалы. Павлодардағы кеме жөндеу зауыты 1911 жылдан бері тоқтаусыз жұмыс істеп тұр. Бұнда жолаушы тасымалдайтын кемелер мен ірі транзиттік жүктерге арналған баржаларға қызмет көрсетіледі. Көрші Абай облысы мен Ресейдің жүк тасымалдаушы су көліктері де осында келеді. Мына баржаның салмағы 240 тонна. 1000 тоннаға дейін жүк алып өте алады. Егер бұл кәсіпорын жабылатын болса, бұндай алып тіркемелерді тек Ресейдің Омбы қаласына апарып жөндеуге болады. Омбы бұл арадан 600 шақырым, оның үстіне Ертістің таяздығы кемелерге кедергі келтіретіндіктен боксерлік қызмет аса қымбатқа түседі. Это невыгодно, государство невыгодно. Бұл мемлекетіміз үшін өте тиімсіз шешім. Әрине, зауыт жабылса Қазақстанда флот тоқтап қалмайды. Ал біздің жерімізді мемлекет қажеттілігі үшін аламыз деп отыр. Онда олар бізге кәсіпорынды көшіруге дәл осыған балама жер берулер керек. Ол құжатта көрсетілмеген. Және ондай жер Ертіс жағасында жоқ. Оның үстіне бұл су қорғау аумағына кіріп тұр. Бұл жерде мектеп салу мүмкін емес, оқушыларға қауіпті ғой. Бір қызығы, әкімдік жіберген қатты 90 жылға жалға берілген 2 гектар жерді 1200 орындық мектеп салу үшін 3 айдың ішінде дереу босату керектігі айтылған. Ал құрылысқа тапсырыс беретін қалалық білім бөлімі бұдан хабарсыз. Қазіргі уақытта нақты қай жерде салыну туралы, мектептің қай жерде салыну туралы ақпарат жоқ. Яғни жобасы да жоқ, әзірге құрастырылмаған. Бірақ мектеп тапшылығы бар. Нақты тоғытерін осы жерде салынады деген әңгіме жоқ та әлі де. Қаланың бас жоспарында бұл рекреационды аумақ деп көрсетілген. Экологиялық заңға сәйкес бұндай жерлерде капиталды құрылыс жүргізуге болмайды. Ал қалалық әкімдіктің өз уәжі бар. Одна из четырех школ планируется именно в Усольском микрорайоне. Мектеп салуға жер іздеп жатырмыз. Аумағы 2 гектарлық 3 учаскені берледік. Соның бірі кеме жөндеу зауытының жері. Қазір құрылыс жүргізуге жарамдылығы тексеріліп жатыр. Нақты аламыз деген шешім жоқ. Аумақты босату жөніндегі ескертпені ертерек беріп жіберіппіз. Оны мойындаймыз. Әкімдік бір ғана кеме жөндеу зауыты емес, қаладағы 10 шақты кәсіпорынның жерін қайтарып алу жөнінде ескерту хат жіберген. Жылдар бойғы кәсіпті тоқтату кімге тиімді деп шырылдаған. Орта және шағын бизнес өкілдері енді Атамекен ұлттық палатасына жүгінбек. Болат Аманбаев, Әділхан Мұталапов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодардан. Батыс Қазақстан облысы Теректі ауданында былтыр ашылған сүт фермасы шетелдік асыл тұқымды сиырлардан мол өнім ала бастады. Кәсіпорын мемлекеттің қолдауымен қаржылай көмек алып, өрісін кеңейтіп келеді. Бұл Германиядан әкелінген Голштейн фриз сиырының бұзауы. Басқалардан ерекшелігі осы Қазақстанда қолдан ұрықтандырылып, күні кеше ғана туған бұзау, сүт фермасының болашақ өнімі осы төлдерден алынады. Өңірдегі бірегей кәсіпорын құрылысы 5 жыл бұрын басталды. Былтыр 330 буаз құнажын қоражайда қыстап шығып, түгелі төлдеді. Үкіметтің қолдауымен жаңағы АКК көмектесіп ақша бөлінді. Осы сиыр сатып алуға, жаңа техника сатып алуға, қораның ішіндегі желдеткіш болсын, мына су ішетін астаулар болсын, жаңа технология бойынша салынған бәрі. Асыл тұқымды түліктің әрқайсысы 15-20 литр сүт береді. Күніне 2 рет таңғы сағат 5 пен кешкі сағат 6-та сауылады. Желі толығымен автоматтандырылған. Уақытымен күтіп бапталып, асты тазаланады. Ring Milks фирмасына агробизнес бағдарламасымен бөлінді 22%-мен 16% субсидияланады да 6%-ын қаражат алған фирма төлейді. Негізгі сомасына 2 жылдық каникулы бар. Тауарлы ферма әзірге жеке кәсіпкерлерге жылына 3 тоннадай сүт тапсыратын. Алдағы уақытта тағы 600 бас сиыр әкелмек. Кәсіпорын толық қуаттылығына көшкен кезде қаймақ, май, айран, йогурт секілді сүт өнімдерін шығаруды көздеп отыр. Ардақ Мұратқызы, Қайырбек Ерболатұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Батыс Қазақстан облысы. Елордада мәнерлеп сырғанаудан Денис Тенді еске алуға арналған халықаралық турнир басталды.
Отандасымыз мәнерлеп сырғанау спортының жұлдызы Денис Тен көзі тірі болғанда биыл 30 жасқа толар еді. Әлемнің 23 елінен келген 90 спортшының арасында Денис Теннің достары да бар. Барыс Арена мұз айдынында өтіп жатқан халықаралық турнирде спортшылар бүгін еркін бағдарламамен өнер көрсетіп жұптасып сырғанады. Халықаралық конькишілер одағы челленджер сериясындағы сайыс елімізде осымен 4-ші рет ұйымдастырылып отыр. Турнир кезінде юниорлар мен ересек спортшылар арасында жекелей сын мен мұзда билеуден үздіктер анықталып, ICU рейтингінің ұпайлары үлестіріледі. Көрермендер тегін тамашалауға болатын жарыс ертең кешке қайырымдылық гала концертпен аяқталады. Бұл турнирге біз алғаш рет қатысып отырмыз. Мұндай жоғары деңгейлі шараның Денис Теннің құрметіне ұйымдастырылатыны құптарлық әрине. Өткені ол бірегей адам, бірегей спортшы болған еді. Оның бұл дүниеден мұнша ерте өткені қабырғамызды қайыстырады. Конечно, весь мир фигурного катания его помнит. Қымбат көрермен, бүгінгі айтарымыз осы. Амандықпен жүздесейік.